Так, мына жерде де қара, соперник вообще ошибка, пассивный ход жасаған. H6 жүріп тұр мынау Аят. Одан кейін жаңағы ана жерден конды артқа қайтарып кеткеннің өзіне сен неден екі ладьяның бәрін, тройной батарея, мына жаққа келдің ғой. Ладья мұнда келу керек деген мақсат. Енді қарашы, мына конның ходын өзі жапқан екен. Мен одан кейінгісін талқылаған жоқпын да, көрген жоқпын. Партиядан қайтадан қарап отырмын до конца, эндшпильден не болды екен деп. Хотя е, мынаны жүрсең, мынау кон ұсталды ғой, мұнда жүре алмайды, жүре алмайды. Мұнда келсе, ладья жейді. Мұнда жүре алмайды, ана жаққа барса, ладья жейді. Ол только мұнда барады. Қара, мұнда барды, и ладья мұнда келіп қойдың, ферзьге блокировка жауып тастадың ходты. Например, ол мынаны амал жоқ жейді. Ол жедің, и ферзьмен мұнда келдің біріншіден. И өзі мына ходты жүріп қойған. Енді кәдімгі мына ашып жіберсең, мына слон, ладья мына жерге добавление түседі, и ол былай қоя алмайды. Біріншіден, мынау мына пешканы слабый болып қалды. Слонның ход ашылғанменен, слонға уже блокировка тұр, мынау тұр, мынау тұр. Стратегический қаралардікі проигранный ғой. Тағы да дополнительный атака мына жерге жасай берсең, жасай берсең, қазір мынаны ашып жібересің да, и слонмен ұрасың мынаған. Мощный позиция ғой, Аят. Сәл жұмыс жасау керек болып тұр ғой, Аят, саған.